Сәлеметсіңдер ме, балалар? Бүгін біз 894 есепті шығарамыз. Есепті теңдеу құралы арқылы шығарындар дейді. ABC үшбұрышының периметрі. Мына периметр бізде қанша дейді? 19,3 дейді. Сантиметр. АС тең 7,19 сантиметр. Неге? Осы жер. АБ қабырғасы. БЦ қабырғасынан 2 есе қысқа дейді. Мынау мысалы қысқа. Мынау ұзын, иә. Енді соны біз теңдеумен көрсетеміз. Мынау 2х болса, мынау х болады. Өйткені мынау 2 есе қысқа деп көрсетіп тұр. Немесе АБ қабырғасы БЦ қабырғасынан 2 есе қысқа. Мынау х болса, мынау х бөлу 2 деген сөз 2 есе қысқа. Немесе х бөлу 2-ні біз 0,5х деп жазып аламыз. Енді біз теңдеу құрып шығарайық. БЦ-ны табу үшін. Периметрін табу үшін біз АБ қосу БЦ қосу АЦ барлық қабырғаларын қосамыз. Периметрі 19,3. АБ-мыз бізде берілген бойынша 0,5х дейміз. БЦ-мыз ол х дейміз. АЦ-мыз ол 7,19. Енді осы бойынша шығарайық. 0,5 қосу х бұл 1,5х кетеді. Ал 19,3 азайту 7,19. Но 1,5х деп аламыз. Өйткені 0,5х-ке х-ті қоссақ 1,5 болады. Енді азайтайық. 19,3-тен 7,19-ды азайтамыз. Біреуін береміз. 13 азайту 9, 4. 8 азайту 7, 1. Бірдің өзін түсіреміз. 11,4 болады. Ал енді 11,4-ті біз не істейміз? Жазамыз. 1,5х. Енді мына х-ті табу үшін кәдімгі қарапайым теңдеу бойынша 11,4-ке бөлеміз 1,5-ті. Енді есептейік. 11,4 бөлу 1,5. Мында үтір тұрғандықтан, ол үтірді мына жаққа жылжытқанда бір үтір мында да жылжиды. Сол кезде 114 бөлу 15 болады. Ал енді 114 бөлу 15-іміз біз неден береміз? 7-ден берем. 7-ге 5, 35. 3 ойда 7-ге 1, 7 ойдағымен 100. Енді мұнан берем. 14 азайту 5, 9. 1, 0. Сол кезде бізде қалдық 9 қалады. Енді 9-дың қасына 0 жазғандықтан біз нәжеген істейміз өтір қоямыз. Енді мен 6-дан берем. 6-ға 5, 30. 3 ойда 6-ға 1, 6. Ойдағымен 3-ті қоссақ 9. Онда шығады бізде 7,16. Х-тен 7,16. Енді бізге не тап деп тұр? БЦ ғой. Мынаны. Ол х-пен белгілегендіктен бізде х-іміз неше шықты? 7,16. БЦ-тен 7,16 сантиметр болды. Балалар, осы видеоның астында Telegram топ деп, Telegram топқа. Міне біріншісі, одан кейін Инстаграмға арнайы тікелей эфирлерге шығып отырам, одан кейін Ютуб каналдарға сілтемелер тұрады, соған арнайы қосылып қойындар.